Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Бүгін желтоқсанның 10-ы сейсенбі, осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Еламан Жаматов, суырда аудармада Айткүл Садықова. Тұрмысы төмен отбасыларды әлеуметтік қолдау назардан тыс қалмайды. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс 51-ші сессиясында депутаттар қаржыны өзекті мәселелерді шешуге бағыттады. Сондай-ақ сессияда автобус паркін ұлғайтуға және сол жағалаудағы тұрғын үйлерді салуға қаржы бөлінетін болды. Күн тәртібіне ұсынылған мәселелердің алғашқысы 2019-2021 жылдарға арналған қалалық бюджетке өзгерістер енгізу. Қаланың бас қаржыгері бюджеттегі әрбір тиынның қайыске бағытталған, нендей өзгерістер мен толықтырулар болғанын кеңінен түсіндірді. 8 миллион 680 ол жаңағы мына кеше біз тұрмыс төмен отбасыларына жолға жүруге жаңағы қаржы бөлгенбіз. Соған қосымша 8 миллион 680 мың теңге, 581 миллион 687 мың теңге олына аз қамтылған көп балалы отбасыларына коммуналдық тұрғын үй сатып алуға. Сәуір айында бізде 1 миллиард 713 миллион 913 мың теңгесі бөлінген. Осыған қосымша 581 687 226 пәтер сатып алып беруге. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмекке келетін болсақ, республикалық бюджеттен 316 миллион 338 мың теңге қаржы бөлінуде. Сырдария сол жағалауындағы үйлерді салуға 46-шы үйді 40-шы қоса қаржыландыруға 47-ші үйлерге қаржы бөлініп отыр. Сонымен қатар инфрақұрылымға қаржы бөлінуде және автобус паркіне автобус сатып алуға 209 миллион теңге бөлінуде. Тиісінше депутаттар балалардың жол қауіпсіздігіне ерекше алаңдайтын жеткізді. Әсіресе орталыққа орнатылған жол белгілерін шет аймақтарға да жеткізу қажеттігін көтерді. Қазір мен осы жол қауіпсіздігі мәселесі мен шаң мәселесі көбірек алаңдатып отыр. Мысалы, Бәйтерек сияқты бізде жақында пайдалануға берілген жаңадан салынған аудандар бар ғой. Осы жақтарда мысалы көшедегі шаң мәселесі, балалардың мектептен қайтқаннан кейін қараңғы, жаңағы келе жатқанда машинаменен жол қауіпсіздігі мәселесін олардың айтып отырғаны, мысалы машина келе жатқан оқушыны байқамай қалуы мүмкін, оқушыны машина байқамай қалады деген сияқты. Сондықтан осы мәселеге алған бюджеттен назар аударылса деген ұсыныс. Қаланың ортасына әдемі жақсы жаңа жарықтандырып тұрған, свет болып жанып тұрған пешеходный переход орнатылған әдемі керек. Дәл сондай пешеходный переходтар Шанхайлыққа да орнатылып кетті. Ол жаққа да қарау керек болды. Ол тек жаңағы менің ойымша тек мына жаққа да қарап, осы жерде тиісті бөлімдер бар, жол жаңағы автомобиль жолдары ма, жаңағы ЖКХ ма, соны оларда көңіл бөлу керек. Әйтпесе былай қарап отырсақ, енді опять же бір ой келеді, мына Шанхайлыққа бір постаточный стоимостьті қарайын деп. Олай жасамау керек менің ойымша. Барлық жерде қаланың бәрі барлық жерде бірдей деңгейде болу керек. Мұнан соң қала әкімдігінің дербес құрамы келісілді. Ал осыған дейін ауылдық елді мекендерде тұратын бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін білім, денсаулық, спорт, әлеуметтік сала қызметкерлері бір отбасында болса, олардың біреуіне ғана әлеуметтік қолдау көрсетілетін, яғни бюджет қаржысы есебінен коммуналдық көрсетілетін қызметтерге ақы төлеу немесе отын сатып алу үшін. Енді шешімге өзгеріс енгізіліп, бұл қаржы отбасындағы қос қызметкерге бірдей берілмек. Сессиядағы соңғы мәселе қаладағы барлық деңгейдегі сайлау комиссияларын сайлау болды. Мәслихаттың бұл шешіміндегі өзгерістер заңға сәйкес жүзеге асырылмақ. Сессияны қорытындылаған қала әкімі барлық сала өкілдеріне бюджет қаржысын тиімді жұмсауды тапсырды. Бюджетіміз қазір 76 миллиард 700 миллион теңге, 77 миллиардқа жетіп жатыр ғой. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 5-6 жыл бұрын біздің бюджетіміз 28 миллиард теңге, қазір 2,5 есеге дейін өсіп жатыр. Бұл енді қаржының артында қыруар жұмыс істеп тұрған белгілі. Жиын соңында қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев көпшілікті тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, бірлесе еңбек етуге шақырды. Асқар Тәжиев, Бөгенбай Василов, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Қызылжарма ауылдық округіне жаңа әкім сайланды. Осыған дейін қалалық мәслихат депутаттары кандидаттар ұсынған бағдарламалармен танысқан болатын. Таңдаушылар ауыл әкімін дауыс беру арқылы анықтады. Сайлауға таңдаушылардың 3-тен 2-сінен астамы қатысты. Қалалық сайлау комиссиясы сайлаудың өз деңгейінде өтуіне барлық мүмкіндіктерді қарастырған. Байқаушылар сайлау процесін назарда ұстады. Ауылдық округ әкімін сайлау қорытындысымен үміткер Сейілов Медет Есдәулетұлы басым дауысқа ие болып, кандидатурасына қолдау тапты. Қорытындысы бойынша Қызылорда қаласы Қызылжарма ауылдық округінің әкімін сайлау жөнінде дауыс беру нәтижелері туралы Сәдуақас Нұрсұлтан Шәкизадаұлына 2 адам дауыс берді, 13,7%, және Сейілов Медет Есдәулетұлына 10 адам дауыс берді, ол 83,3%. Сейілов Медет Қызылжарма ауылдық округінің әкімі болып сайланды.
Жаңа әкімді шахар башысы ауылдық округ тұрғындарына таныстырды. Медет Естәулетұлы 1982 жылдың 7-ші қарашасында Жаңаорған ауданда дүниеге келген. Жоғары білімді 2003 жылы Қазақ гуманитарлық заң университетін заңтану мамандығы бойынша бітірген. 2013 жылы Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінде мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығы бойынша білім алған. Еңбек жолын 2003 жылы БСК астық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде заңгер ретінде бастаған. Әр жылдары ішкі істер және халыққа қызмет көрсету салаларында еңбек етсе, 2019 жылдың қаңтар айынан бастап қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария бөлімінің басшысы қызметін абыроймен атқарып келді. Кешегі күннің өзінде облыс орталығында екі жол көлік оқиғасы орын алды. Алғашқы жол апатынан екі бірдей адам көз жұмған. Ал соңғысынан жарақат алғандар бар. Қазіргі таңда жол көлік оқиғаларының себеп салдары полиция департаментімен анықталу үстінде. Ауруханадағы сырқаттардың жағдайы бақылауда. Мән-жайды тілшіміз толықтырады. 9-шы желтоқсанның таңы жайсыз атты. Тағы жол апаты. Қаланың қақ ортасында Қорқытата мен желтоқсан көшелерінің қиылысында қос көлік соқтығысты. Оқиға орнында екі адам көз жұмды. Бес адам көпбейінді ауруханаға түсіп, оның төртеуі амбулаториялық ем алуға қайтарылды. Қалған бір қыз қазір дәрігерлердің бақылауында. Қыз баласы травматология бөлімшесіне жатқызылды. Жатқызылғандағы диагноз кеуденің жабық соғылуы және төс сүйегінің жабық сынығы. Қазіргі таңда травматология бөлімінде консервативті ем қабылдауда. Кеше кешкілік Назарбаев даңғылы бойында орын алған жол апаты салдарынан облыстық көпбейінді ауруханаға үш адам келіп түсті. Оның екеуі реанимация бөліміне жатқызылды. Ал бүгін таңертең жансақтау бөлімінде жатқан науқастар хирургия бөлімшесіне ауыстырылды. Дәрігерлердің айтуынша науқастардың денсаулығы тұрақты. Облыстық қабылдау бөліміне үш азамат жеткізілді. Қабылдау бөлімінде екі азамат беттің үлкен скальпельденген жарақатына байланысты реанимация бөліміне екі адам жатқызылды, және бір адам амбулаторлы емге қайтарылды. Реанимация жатқызылған екі науқас қазіргі таңда жағдайларының тұрақталуына байланысты хирургия бөлімшесіне ауыстырылды. Назарбаев даңғыл бойындағы бұл жол көлік оқиғасы кешкі 19:30 шамасында болған. Оқиға әпсәтте әлеуметтік желге тарады. Апат BMW және Ford маркалы автокөліктің соқтығысуынан орын алды. Абырой болғанда жан аман. Тергеп тексеру барысында кінәлі жүргізуші қамауға алынды. Осы дерек бойынша қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 345-ші бабының 2-ші бөлігімен тергеу жүріп жатыр. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Оқиғаның мән-жайы анықталуда. Кінәлі жүргізуші қамауға алынды. Облыстық полиция департаменті жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді жол ережесін қатаң сақтауға шақырады. Айтып келмейтін апаттан аман болайық. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Бүгін таңғы 7:50-ден бастап көктайғақ болуына байланысты республикалық маңызы бар Шамара-Сымкент автомобиль жолы жабылды. Нақтырақ айтсақ, Қармақшы ауданының кеме салған бекетінен Жалағаш ауданының шекарасына дейін барлық көлік құралдарының қозғалысына уақытша тыйым салынды. Қыс басталса, тұрғын үйлерден өрт шығу қаупі жоғарылайды. Жыл басынан бері облыста 452 дерек тіркеліп, тілсіз жаудан 15 адам ажал құшқан. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда көбейіп отыр. Сондықтан төтеншеліктер қала тұрғындарын өрт қауіпсіздігін сақтауға шақыру мақсатында арнайы рейдке шығып, әлеуметтік жағдай өтімен 15 отбасына барып, үйлеріне көмір иісін анықтайтын қондырғыларды орнатып берді. Сабалық саяжайында жаңадан қоныстанып жатқандар көп. Бұл аумақта газ жоқ, сондықтан қыс маусымында тұрғындар көмір жағуға мәжбүр. Алайда кейбірі үйдің желдеткіші мен мұржаларды тазалау жұмыстарына мән бермейді. Салдары қайғылы жағдайға кеп соқтыруда. Мамандарды алаңдатып отырған осы мәселе. Төтенше жағдай департаментімен жұмылдыру дайындығы басқармасымен бірлесіп жұмыс жоспары жасалды. Оған мақсаты осы. Тұрмыстағы газ баллондарды, пештерді қалай қолдануын, соны алдын ала не қандай шара қолданатын жөнінде түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Рейд барысында әлеуметтік жағдайы төмен бірқатар отбасына көмір иісін анықтайтын арнайы қондырғылар орнатылды. Оқ жағдайда құрылғы дыбыс береді. Салтанат Тәжібаева 4 баласымен тұрады. Айтуынша саяжайға 2011 жылы көшіп келген. Мамандар оның үйіне де осындай құрылғыны орнатып берді. Пешкі кейде қатты тұтаған кезде жолдасым
ана төбеге шығып, моржаға тазылай. Егер қаты тұтап бара жаса, балдарды бәріні сыртқа алып шығамыз. Жана, шамалы есік терезелерді ашамыз, проветер тұқаламыз, сосын бар балдарды алып күреміз. Департамент өкілдеріне алғысым шексіз. Осында бізге қауіпсіздік жана несі жөнінде осында датчик орнатты. Қауіпсіздік шараларын жүргізу барысында, Қазалы ауданында бізде датчик орнату барысында бір жұмысымыздың дәлелі, жұмысымыздың нәтижесі деп айтсақ та болады. Қазіргі таңда Қазалы ауданында бір датчик өз жұмысын атқарып, бір бүтін бір отбасына аман сақтап қалды деп айтсақ та болады. Тұрғын үйде белең алған қою түтін отбасын сыртқа шығаруға мүмкіндік беріп, арнайы сигнал беріліп. Өткен жылы қыс маусымында иіс тиіп қайтыс болғандардың дені балалар. Сондықтан мамандар қала тұрғындарын өрт қауіпсіздігін сақтауға шақырады. Еламан Жаматов, Сырым Өтегенов, Тосхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Дипломмен ауылға, жас мамандарды ынталандыруға бағытталған мемлекеттік бағдарламаның орындалуы қалай? Облыстық қоғамдық келісім кеңесінің кезекті отырысында ауылдық елді мекендерге жұмыс істеуге барған жастардың мәселесі талқыланды. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында биыл облыс көлемінде 323 маманға 66,16 миллион теңге бір жолғы көтерме жәрдемақы берілген. Сондай-ақ 500-ден маман тұрғын үй несиесіне қол жеткізіп отыр. Оның жүзеге асуына 1,19 миллиард теңге қаржы бөлінді. Аталған бағдарлама бойынша дипломын қолына алып, ауылға жол тартатын жас мамандар саны жыл сайын артып келеді дейді мамандар. Оның басым бөлігі білім саласында. Бізде әр аудан өзінің керекті мамандарын осыға ұсынады. Министерствоға осыны маман қажеттігін жөнінде ұсыныс беріп, қаржылай со, жылда алып отырамыз. Сол белгілі мамандықтар бойынша біз әр ауданға өзінің қаржысын отырысып береміз. Одан кейінде тағы да қосымша мамандық келіп алса жыл аяғына дейін. Ол кезде біз жергілікті бюджеттен сол кісілерге қаржыны қарап беруіміз керек. Бөлінген қаржыны аудандар бойынша бөліп беріп, республикалық бюджеттің қаржысын толық игеріп отырмыз. Тек енді қосымша келген мамандар бойынша қаржыларымыз жеткіліксіз болып, қазіргі уақытта көтерме өтемақы бойынша 305 адамдай осы бойынша кезекте тұр. 197 адамдай кредит алу жөнінде 2020 бюджеттің қосымша енгізіп отырмыз. Бұлар келесі жылға алады. Алқалы жиында жастар тәжірибесін жетілдіру мәселесі де сөз болды. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында жыл басынан бері 30 мыңға жуық маман есепке алынған. Оның 57%-ын ауыл тұрғындары құрап отыр. Жастар тәжірибесіне тартылып, тұрақты қызметке орналасқандары да бар. Жыл басынан бастап тек жастардың 12999-ы, оның 12013 жастары нақты жұмыспен қамтылған, белсенді шараларына тартылған. Оның ішінде жаңағы жастар практикасына 3114 адам жолданған жастар практикасына. Оның қазіргі таңда бітіріп атқаны 1575 жас болса, 1575-тің 499-ы немесе 31,6% тұрақты жұмыспен қамтылған. Басты жаңалық жастар тәжірибесіне өткен жас мамандардың тұрақты жұмыспен қамтылу әлеуетін көтеру және біліктілігін арттыру мақсатында еңбек бағдарламасына жаңадан 2 жоба енгізілмек. Келесі жылдан бастап оны күтудеміз. Жастар үшін әлеуметтік жұмыс орындары олар 2 жылға дейін субсидияланатын болады бюджеттен. Бұл жақта жұмыс беруші тарапынан жалақысын 65%, бюджеттен субсидияланатын 35%. Екінші бастама тәлімгер деген бастамамыз. Бұл жерде жас маман тәлімгердің қасына келіп 18 ай бойынша зейнет жасына келген адамның қасына белгіленеді, тәжірибесін алып, ендігі алдағы уақытта сол тәлімгердің орнын басатын болады. Кеңес мүшелері жастар тәжірибесі аясында жұмыссыз жастарды еңбек лагері арқылы ауыл шаруашылығына тартуға ұсыныс білдірді. Сондай-ақ ауылдық жерлерде жасыл ел бағдарламасын дамыту идеясы да назарға алынды. Гүлфайрус Бұрмағанбетова, Сырым Өтегенов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Аймағымызда алғаш рет маркетинг таланттары жобасы жүзеге асты. Қанатқақты жоба аясында 90-нан астам жас маркетингтің қыр-сырын меңгеріп, жинаған тәжірибелерін іске асырып көрді. Жастар ресурстық орталығы алдымен маркетинг саласында ебі бар 90 жасты жинап, бір ай арнайы курстан өткізді. Оларды 21 командаға топтастырып, 5 мекемеге жұмысқа жіберді. Яғни жобаға қатысушылар мекемеге табыс түсіру үшін жарнамасын жасады, тұтынушыларын көбейтті. Әр командадан үздік деп танылғандарына мекеме басшылары сыйақыларын берді, кейбіріне жұмыс ұсынғандары да бар.
біздің Қызылорда облысында үздік кәсіпорындардың барлық маркетингтік жұмыстарын Алматы Астанадағы мамандар жасайды. Яғни қаржы сыртқа шығады. Өткені оның жетілдіріп арғарай жасайтын өзімізде мамандар жоқ. Міне біз сол олқылықтың орнын толтырып, заманауи мамандарды дайындау, күн өткен сайын бұл мамандарға деген сұраныс өте қатты жоғарылап келе жатыр. Және ең жақсысы арнайы жұмыс уақытының талап етпейтіндігі, бірнеше жерде жұмыс жасай алуға мүмкіндік барлығы, бұл өте қолайлы мамандық деп есептейміз. Жеребе бойынша сана сезім клиникасына, Q клиникаға түстік. Ол клиниканы біз маркетинг жағынан дамытып, және есеме бойынша жұмыс жасап, апайдың белгілі бір сомасын 66 мың бойынша 2 сертификат номинациясы егер атандық. Және де біз тағы да одан бөлек конкурсқа тігілген ақша 30 мың теңге сертификатын да ұтып алып, осы жобада ерекше көзге түстік. Шығарылымды жалғастырамыз. Қазақ әдебиетінің дамуына елеулі үлес қосып жүрген белгілі ғалым, филология ғылымының докторы профессор Темірхан Тебегенов 70 жаста. Қармақшы ауданында осыған орай мерейтой иесінің өмір мен шығармашылығына арналған ғибратқа толы ғұмыр, қажырлы ғалым, көрнекті қоғам қайраткері атты ғылыми тәжірибелік конференция болды. Жүз жырауын жүзік деген киелі өңірдің тумасы Темірхан Тебегеновтың туған жерге деген сағынышы, махаббаты шексіз. Былтыр Ақжардың 60 жылдық мерейтойына Ақжарым ауылым алтын бесігім атты кітап шығарып, өскелең ұрпаққа ғибратты мұранын тартып өткен еді. Енді міне өзінің мерейтойы қарсаңында кіндік қаны тамып, топырағындауына өскен алтын бесік ауылын атпасын бұрды. Өзі оқып, ұстаздық еткен білім ошағына барып, оқушылармен кездесті. Жырлатқан көңілімнің шуағымен қашаннан ұстаз сырын ұға білем. 70 жас семендей болып тамыр жаю көркейіп, туған жердің құнарымен. Темірхан Тебегенов алғаш еңбек жолын аудан орталығынан Шалғайда жатқан Қуаңдариядағы мектепте мұғалімдіктен бастапты. Кейін Қортататындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде оқытушы болып шәкірт тәрбиеледі. Ғылымның жолына түскен белгілі ғалым бүгінде Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде еңбек етуде. Ғалымның бүгінге дейін 15 кітабы, 5 монографиясы, 500-ден астам ғылыми мақала шарық көрді. Сондай-ақ оның жетекшілігімен 1 докторлық, 13 кандидаттық, 7 магистрлық диссертация қорғалды. Міне Темірхан Сақалының 70 жылдың бедерінде жеткен басты жетістігі, құнды мұрасы осылар. Қазір елімізге белгілі көптеген шәкірттеріміз қазір журналистика, көркем әдебиет салаларында әжептәуір қаламгер айналды. Бұның көрнектілері өте көп. Анау Астанада қазіргі Лена Әбдіқалықова, кеше ғана біздің үлкен талантты болып Жарқеттен Айжағадай Оразалы Досбосынов Алматыдағы, оның атында орталық ашты жақында біз. Сонымен қатар тағы да бірнеше қаламгерлер да сол қолдан келгенше ұштап, қанаттандырып, жігер беріп, әйтеуір қаламгерлікке баулып келе жатырмын. Ал мен туған жердің алдында осы жұмыстардың бәрін есеп бергендей болып келгенде осы уақытқа дейін 20 томға жақындағандай еңбек жазылған екен. 700-ге жуық барлығы кітаптар, монографиялар, оқу құралдары, мақалалар, шетелдерде 30 шақты мақала шыққан екен. Бәрін басын жинақтағанда үлкен кітаптар жүйесін құрайды екен. Тебегеновтың тағы бір ерекше тұсы ол қазақ әдебиетін ғана емес, әлем әдебиеті өкілдерінің де шығармашылығын терең зерттеп жүрген ғалым. Оның көптеген ғылыми еңбектері әлемнің бірнеше тілдеріне аударылып, оқу құралы ретінде пайдаланылуда. Темірханмен мақтанамыз, өйткені тек қана бір өңір емес, бүкіл Қазақстан бойынша мынау шетелдегі ғылыми танымдық конференцияның барлығында Қазақстан атынан осы Темірхан Тебегеновтің қатысқаны үлкен абырой. Ол дегенің ұзысы қармақшының атын тағы да шығарып тұр ғой. Талай шәкірттері бар Қазақстанның түкпір-түкпірінде. Ол бүгінгі ұрпаққа, бүгінгі туған жердің топырағын түлетуге барынша атсалысады. Сондықтан да профессор Темірхан Тебегеновке алдағы уақытта да бар игілік жақсылар тілейміз. Темірхан Тебегенов мұндай жетістікке әрине тынымсыз еңбекпен, терең білімнің арқасында жетті. Конференцияда сөз алған замандастары мен шәкірттері осылай деп ой түйді. Темірхан Сақалы өзінен бастап өзіге қатаң талап қойып ұстады. Студенттерді ғылымға баулуы, үнемі тынбай ізденісте жүруі сол сияқты балаша ақкөңілділігі жалпы бізді таң қалдырады. Шындығында Темірхан ағайдың бойындағы педагогикалық шеберлікті, талантты бір екі сөйлеме айтып жеткізу мүмкін емес. Жалпы ағайымыз ұстаз болып қалыптасқан, ұстаз болып дүниеге келген ғалым ұстаз. Шара барысында профессор Тебегеновтың 12 томдық шығармалар жинағының тұсауы кесіліп, мектеп кітапханасына тарту етілді. Сондай-ақ жерлестері мерейтой иесіне құрмет көрсетіп, қазақы дәстүрмен шапан жапты. Әкімдер Жолтаев, Бекболат Әбденов, Төрекан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.
Қазақтың көзі тірі классигі, халық жазушысы Қазақстанның еңбек ері Әбдімәл Нұрпейісовтің 95 жылдық мерейтойы жыл көлемінде аталып өтуде. Осыған орай Арал ауданында қарымды қаламгердің соңғы парыз романының желісі бойынша дайындалған сондай да бір түн болған атты спектакль сахналанды. Арал теңізінің тартылуы елден үдере көшкен балықшылар қиын жағдайда қалған қазақ ауыл. Қойылымның негізгі тақырыбы осы. Аудандық мәдениет үйінің жанынан құрылған халық театры ұлтаны кепкен Арал тағдырымен күйзеліске ұшыраған адам тағдырын байланыстырып көрермен назарына ерекше қойылым ұсынды. Спектакльдің қоюшы режиссері мәдениет саласы үздігі төсбелгісінің иегері Бақыт Бахрамова. Қойылым соңында аудан әкімі Мұхтар Оразбаев сөз алып, Әбдімәл Нұрпейісовтің шығармасын насихаттауға ерекше үлес қосқан өнерпаздарға алғаусыз алғысын білдірді. Енді мен мақтан алам, осындай Әбдімәл Нұрпейісовтің өзінің туған жерінде драматургияға енгізіп, осындай дүние шығарғаныма мен Әбдімәл ағам үшін, сондай классик жазушының туындысын осындайлар инсценировка қылғаныма, бүкіл елді танытқан, әлемді танытқан Арал болса, бізді танытқан сол кісінің туындысы әлемге танытқан. Мен бақыттымын, сондай елдің, сондай осындай Аралдай, туған жеріміздің қасиеті мен қадырын жоғалтып алмай 2012 жылдан бастап мен теңіз келді деп айталам. Өйткені менің өмірімнің барлығы, театрдағы өмірімнің бары сол теңізбен бірге тілдесті. Спорт әлемінен ақпар: сыр толағайы төрт түркін әлем чемпионы Илья Ильин ауыр атлетикадан Катар кубогы турниріне қатысады. Аталмыш турнирде 2020 жылғы Токио олимпиадасына жолдама беріледі. Катар кубогында олимпиадалық салмақ дәрежесінде жүлдегер үлестірілмек. Түбірлі додада еліміздің атынан бақ сынайтын спортшылар қатарында Илья Ильин 96 келіде жарыс жолына шығады. Ал 61 келіде Игорь Сон, 81 келіде Нижат Рахимов пен Денис Уланов, 109 келіде Ибрагим Берсанов жарыс көрігін қыздырат деп күтілуде. Аталмыш турнирде қыздар арасында Екатерина Быкова мен Раушан Мештіханова бақ сынайды. Катар кубогы желтоқсан айының 19 мен 24 аралығында өтеді. Күндізгі ақпараттар еті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда TV.kz сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда бүгінгі күн райының болжамы: облыс көлемінде жауын шашынды, тұман, көктайғақ болады деп күтілуде. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүзгенше. Қымбатты Қызылорданың тұрғындары мен қонақтары, жаңа жылды қарсы алу кетіп бара жатқан жылдың басты оқиғасы Балрум банкет залы желтоқсанның 25 мен 30 аралығында сіздерге Ирина Шек, шоу-балет Адажио және әнші Абреев Алтынбектің ұмытылмас шоу-бағдарламасын ұсынады. Бағалы сыйлықтар мен интерактивті ойындар, ерекше интерьер және мәскеулік бас аспаз мерекенің кереметін сезіндіреді. Қызылордадағы ең жақсы жаңа жыл жалғыз 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйінде өтеді. Сіздерді күтеміз. Тоқмағанбетов 38. Арал ауданында күндіз 4 градус жылы, түнде 5 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 4 градус жылы, түнде 5 градус суық болады. Айқоңыр қаласында күндіз 5 градус жылы, түнде 4 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 5 градус жылыны, ал түнде 4 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 6 градус жылы, түнде 4 градус нөлден төмен. Сырдарияда сынап бағанасы күнде 7 градус жылыны, ал түнде 3 градус суықты көрсетеді. Шиліде күндіз 11 градус нөлден жоғары, түнде 2 градус жылы. Жаңаорғанда ауа температурасы күндіз 12 градус жылы, түнде 3 градус нөлден жоғары. Қызылордада сынап бағанасы күнде 7 градус жылы, ал түнде 4 градус суықты көрсетеді. ақш доллары 385 теңге 55 тиын, евро 426 теңге 57 тиын, ресей рублі 6 теңге 5 тиын, қытай юані 54 теңге 77 тиын.